Мысалы, таң намазын өткізіп аламын ба деп, таң намазын жоғалтып аламын ба деген адам не істейді? Қалай ұйықтайды ол кісі? Ол кісі басқаша ұйықтайды. Ал енді әйтеуір тұрармыз деген адам басқаша ұйықтайды. Әрдеу тұрасың деген ол шайтанның жаңағы алдамшы үміті. Тұрарсың әйтеуір бірдеңке қылып дегендей нәрсе. Ал тұрам деген адам ол басқаша ұйықтайды. Сіз бе? Неге? Өйткені ол сүйеді таң намазын. Ол сүйеді, ол оны өткізіп алса көтере алмайды, ол күн тамақ ішпей қоюы да мүмкін. Сондай дәрежеге дейін бір мүминдер бар, мысалы. Көрдіңіз бе? Неге? Өйткені Алланың сүйікті амалын жоғалтып ала жаздады ол. Көрдіңіз бе? Өткізіп алу деген нәрсе бар ғой. Осы сол екінші. Осы Алла Тағаланы тілеп жатқан нәрсеңді жоғалтып алмау. Өткізіп алмасам екен шіркін. Жоғалтып алмасам екен деген қорқыныш керек дейді. Үшіншісі осы тілеп жүрген нәрсеңе талпынып күллі жігеріңді салу соған.